Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде, ертөстік бөбекжайында, күншуақ тобында балаларға базарлық іс-шара өтіп жатыр. Балалар, сендер не істеп отырсыңдар? Кітап көріп жатырмыз. Медет, сен қандай кітап көріп отырсың? Не туралы? Айдаһар, бүркіт, ат. Апай, мен айтайын. Айта қойшы. Лақ, лақ, мамасы сосын мен есікті ашпаңдар, мен сүт алып келіп беремін деді. Одан кейін қасқыр келді. Одан сосын мен сүт алып келіп бердім деп айтыпты. Ананың дауысы емес, ананың дауысы жіңішке деп айтыпты. Сосын есікті ашқанда бір лақ, бір лақ соның пешке тығылып тығылды. Сосын қалғандар қасқыр бәрін жеп қойды да, сосын мамасы келіп табады. Сосын Қайтып мамасымен- табады? Қасқырмен, сосын мамасымен, сосын шұңқырға секіргенде, сосын ол іші жарылып кетеді да, сосын мамасына жүгіріп кетеді. Тамаша, жарайсың. Осы ертегі саған ұнай ма? Иә. Тамаша, жарайсың. Біреу бізге қонаққа келе жатыр ғой деймін, кәне тыңдайықшы. Саламатсыңдар ма, балалар? Сәлеметсіз бе? Мен Медеттің мамасымын. Мен сендерге базарлық әкелдім. Ол кітап. Не деген тамаша кітаптар, не деген әдемі. Біз осы кітаптарды біздің кітапханаға алып қоямыз. Сізге көп-көп рахмет. Менен қандай көмек керек сіздерге? Бізде міне мына арада кітап емханасы бар. Сіздің көмегіңіз өте қажет бізге. Жақсы, онда көмектесейін. Мен мына кітаптарды мен кітапханамызға қойып қояйын. Ал балалар, сендермен қазір ойын ойнаймыз. Ойын ойнаймыз, кітаптарыңды қойып қойыңдар. Қоя қойыңдар. Мына жақта не қараңдар? Көп суреттер бар ана столда. Қазір мен сендерге айтамын, кейіпкердің керекті затын әкеліп бересіңдер маған, иә? Буратиноның затын алып келе қойшы, бар жүгіріп. А сен, Айбиби, қызыл телпектің затын алып келе қой. О, апай, таптым. Не ол? Буратиноның кілті. Тамаша, Буратиноның алтын кілті, жақсы. Отыра ғой. Сен не әкелдің? Қызыл телпектің Не ол? затын. Не ол? Себеп па? Не? Самса. Самса, өте жақсы, отыра қойды. Біз, балалар, қазір сендермен кітаптар емханасына барайық. Барайықшы, не болып жатыр екен ол жерде көрейік. Жүре қойыңдар. Мына жаққа отырыңдар. Сәлеметсіңдер. Сәлеметсіздер. Сіздер не істеп отырсыздар? Біз кітапты чемоданға өшіріп отырмыз. Тамаша, сіз? Мен кітапты жыртылғанын желімдеп отырмын. Тамаша, бәсе мына жерде кітаптардың көңіл күйі болмай тұр. А мына жерде қараңдар, кітаптардың көңіл күйлері жақсы. Қаншама кітаптардың бәрін емдедіңдер. Кітаптарды біз қайтып ұстауымыз керек. Ұқыпты ұстауымыз керек тағы. Чимайлауымыз керек па, жоқ па? Жоқ, кітаптарды жыртуымыз керек па? Жоқ. Кітаптарды біз ұқыпты ұстауымыз керек, иә? Тамаша, жарайсыңдар. Сізге бүгін көп-көп рахмет айтамыз. Сіздерге де рахмет. Бізге үлкен көмек жасадыңыз. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Сау бол деп айтайық апайға. Сау болыңыз.